Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен бірге Гүлсезім. Бүгін бізде жасалуы тез қызылшадан салат дайындаймыз. Бізге қажетті заттар барлығы экранда көрсетілді және де мен описанияға толықтай қалдыратын боламын. Ең алдымен суға картошка мен қызылшаны пісіріп аламыз. Және де мұны суытып, қабығын ашып, тазалап дайындап аламыз. Енді біздер осындай жарты орам жапырақты алып, ортасынан кесіп, осылай жіңішкелеп кесіп алатын боламыз. Барлық орам жапырақты кесіп алғаннан кейін картошкамызды төрт бұрыштап кесетін боламыз. Менде картошка бұл жерде 4 дана алынды, көлемі орташа көлемде. Төрт бұрыштап кесетін боламыз барлығын. Картошкамызды кесіп алдық. Енді біздер қызылшаны дайындайтын боламыз. Қызылша менде 2 дана, бір данасы өте үлкен болғандықтан осы да жеткілікті. Бұны да төрт бұрыштап турап аламыз. Ары қарай енді тұздалған қияр турайтын боламыз. Қиярдың көлемі кішкене болғандықтан 4-5 дана алдым. Бұны да төрт бұрышты қылтып кесіп аламыз. Барлығын турап алғаннан кейін ыдысымызға салып, енді біздер оған үстіне сұйық майымызды қосамыз. Менде сұйық май 4 ас қасықтай, яғни 3-4 ас қасық кетеді бұл жерде. Және де дәміне қарай қара бұрыш, тұз қосамын. Тұз менде жарты ас қасықтай. Барлығын дәмін қарап отырып араластырамыз. Міндетті түрде үй жағдайында жасап кетіңіздер. Каналға тіркеліп, келесі видеоларын жіберіп алмас үшін қоңырау белгісін басып отырыңыз. Менің каналымнан басқа да видео рецепт түрлерін көре аласыздар. Астарыңыз дәмді болсын, сау болыңыздар.